Құрметті оқушылар, ал енді келесі кезекте 4-те 1-ші сабақтың С тобына байланысты бірнеше есептерді мысал ретінде қарастыратын боламыз. Олай болса, ең алдымен 773-ші жаттығудан бастайық. Бұл жерде есептің берілгені мынандай: тура санды теңдіктің А тең болса Б-ға, егер Б тең болатын С-ға болса, онда А тең С деген қасиетін айтқан болатынын түсіндіру барысында. Осы қасиетті пайдаланып, берілген өрнектерден 3 тура санды теңдік құрастырыңдар дейді. Ол жерде көп өрнек берілген, мысалы біз бірінші өрнектерді қарастырайық. 3-тің квадрат көбейткені 8, 14.4 бөлінген 0.2, 100 азайтылған 28. Бұның барлығында амалдарды орындайтын болсақ, 72 деген сан шығады. Демек, тура теңдік құрастыруға болады. Біріншісі А тең Б-ға деп отыр. Бірінші өрнекті А деп аламыз, екінші өрнекті Б деп алуға болады. Сонда, бірінші өрнекті алатын болсақ, 3 тура теңдік құрастырыңдар деген, сонымен біз бірінші тура теңдікті құрастырайық. Бірінші тура теңдігіміз бізде 3-тің квадраты көбейткен 8 тең болады 14.4 бөлінген 0.2. Неке А тең Б-ға деген бірінші тура теңдікті құрастырып алдық. Аның орнында мынау өрнегіміз тұр, бұның орнында мынау өрнек тұр. Ал енді екінші тура теңдікті құрастырайық. Екінші тура теңдікті құрастыру үшін Б тең С-ға. Біз жаңа ғана айттық, Б дегеніміз 14.4 бөлінген 0.2 деп. Ал С деп отырған өрнегіміз 100 азайтылған 28. Екі жағында да 72 деген өрнек шығады. Б тең С-ға деген өрнегінде құрастырдық. Ал енді үшінші тура теңдігіміз, яғни А тең болады С-ға тура теңдігін құрастырайық. А бізде 3-тің квадраты көбейткен 8. Ал С деп отырғанымыз 100 азайтылған 28. Мінекей осылайша жоғарыдағы қасиеттерді пайдаланып біз 3 тура теңдік құрастырдық. Бұлар амалдарды орындайтын болсақ, барлық жағдайда теңдіктің екі жағдайында да 72 деген сан қалады. Ал енді келесі мысал. 774-ші жаттығу. Бұл жерде тура санды теңдікті мүшелеп қосуды орындауымыз қажет. Мүшелеп қосу не екенін жақсы білеміз. Яғни, бірінші теңдіктің сол жағында тұрған өрнекке екінші теңдіктің сол жағында тұрған өрнекті қосамыз. Олай болса, ең алдымен бірінші теңдіктің сол жағында бізде 13 қосылған минус 3-тің кубы берілген. Қосылған екінші теңдіктің сол жағында тұрған өрнегіміз бізде 2-нің кубы азайтылған 13 тең. Енді оң жақта тұрған өрнектерді бір-біріне қосып жатамыз. Бірінші теңдіктің оң жағында 7 көбейтілген минус 2 тұр. Екінші өрнектің оң жағында 6 бөлінген минус 1.2 тұр. Енді амалдарды орындап теңдікті тексеріп көрейік. Бірінші, мұндағы 13 пен минус 13 0-ге айналып кетеді, бір-біріне азайтылып. Минус 3-тің кубы минус 27 болады, ал 2-нің кубы 8 болады. Демек, минус 27 қосылған 8 деп жатамыз. Өрнектің екінші жағында 7 көбейтке минус 2, ол жерде минус 14 шығады. 6 бөлінген минус 1.2, ол жерден минус 5 шығады. Енді минус 27 қосылған 8, минус 19 қалды. Минус 14, минус 5, бұл жерде минус 19 шығады. Мінекей осылайша, тура санды теңдіктің мүшелеп қосудың қасиетін пайдаланып, есепті шығардық. Қалған есептерді тура осылай жалғастырыңыздар. Ал енді біздің соңғы мысалымыз 776-шы жаттығу. Бұл жерде тура санды теңдікті мүшелеп көбейтуді орындауымыз қажет. Мүшелеп көбейтуде мүшелеп қосуға ұқсас, онда айтып кеткен болатынбыз, тек қана бұл жерде көбейту амалын қолданамыз. Яғни сол жақта тұрған өрнекке сол жақтағы өрнек көбейтейік. Ең алдымен бізде бірінші өрнегіміздің сол жағында 8-ден 1 қосылған 4-тен 1 деген өрнек тұр, ал екінші өрнегіміздің сол жағында 8 деген сан тұр. Екеуіне мүшелеп көбейтіп алдық. Ал енді оң жақтағы өрнектер: бірінші өрнегімізде 8-ден 3, ал екінші өрнегімізде 1.6 көбейтілген 5. Ал енді көбейту амалдарын орындап шығайық. Бірінші 8-ді 8-ден 1-ге көбейтетін болсақ, онда 1 қалады. Ал 8-ді 4-тен 1-ге көбейтетін болсақ, мына жерде қысқартып жіберсек 4 пен 8 2, 2-нің 1-ге көбейтсек 2-нің 3 шығады. Демек, жақшаны көбейтіп ашатын болсақ, 1 қосылған 2 қалды дегеніміз сол жағында. Ал екінші жақта 1.16-ны 5-ге көбейтсек 8 болады. Мына 8-бен қысқарып кетеді бұл. Сонда 3 қана қалды. Сонымен бізде соңында 3 тең 3-ке деген өрнегіміз шықты. Мінекей осылайша біз мүшелеп көбейтіп шықтық және соңында тура теңдікті алдық. Тура осылай қалған есептерді өздеріңіз осы мысалдарды негізге ала отырып жалғастырыңыздар.